Ауыл тұрғындары жаңа ауыл әкімін таңдауға таңғы сағат 7-ден бастап Бөдене мәдениет үйінде орналасқан нөмірі 115-ші сайлау учаскесіне келді. Зейнеткер Сәуле Мұсалимова да учаскеге ерте келіп, өз таңдауын жасады. Тұрғын округ әкімін тұрғындардың өзі сайлауы өте дұрыс шешім дейді. Біздің Бөдене округімізде сайлау өтіп жатыр екен. Бұл сайлау енді әділетті болады деп ойлаймыз. Жаңадан өзіміз қалауымызды жасадық. Енді қалған уақытта мына сайланған әкім осы ауылды гүлдендіруге, осы ауылды өркендетуге жұмыстанады деп ойлаймыз. Өйткені біздер бүткіл халық сол жаңағы сайланған әкімге сенім артып отырмыз. Бүгінгі таңда ауылымыз енді көркейіп келе жатыр ғой. Өте жақсы ауыл, ұйымшылдықпен осы сайлауды өткізеді деп ойлаймыз. Бүгінде елді мекенде 1500-ге жуық тұрғын бар. Олардың 907-сі дауыс беруші құқығына ие. Ауыл тұрғындары дауыс беруге келгенде өте белсенділіктерін көрсетті. Сағат таңғы 07:00-ден бастап Бөдене ауылдық округ әкімінің сайлауы өтіп жатыр. Баршаңызды өз таңдауларыңызды жасауға шақырамын. Қазіргі уақытта жұмыс басталды. Жалпы сайлаушылар біздің Бөдене ауылдық округ бойынша 907 адам бар. Олардың барлығы де сайлауға шақырылды, шақыру билеті таратылды түгел барлығында. Қазіргі уақытта екі кандидат түсіп отыр өзімізден. Осы Бөдене ауылдық округ әкімінің сайлауына баршаңызды осы сайлауға өз таңдауыңызды жасауға шақырамын. Сайлау қазір өтіп жатыр. Алдымен келіп жатқан сайлаушылар бар, өз таңдауларын жасап кетіп жатқандар бар. Сенімді өкілдер қатысып отыр арнайы. Барлығы да заңды өзінің уақытында басталып. Үміткер ретінде тіркелген екі кандидатта жоғары білімді, ал таңдаушылардың басым дауысына ие болған Шынар Мерғалиеваның жасы 48-де. Білімі жоғары, бұған дейін Индер ауданы Бөдене ауылдық округі әкім аппараты мемлекеттік мекемесінің бас маманы қызметін атқарды. Серік Жексенбайұлы, Нұраман Самиғұлаев, жаңалық қызметі.